Автокөліктің қауіпсіздік белбеуінің шоферлердің өмір қауіпсіздігін қорғайтындығын барлығымыз білеміз. Алайда осы қауіпсіздік белбеуінің мынадай жастарын үш түрлі ролі бар. Сіз білесіз бе? Біз автокөлікке қамалып қалғанда қауіпсіздік белбеуінің ілгек темірі мен терезенің шетін қаттырып қауіптен құтылуымызға болады. Жаңа немесе екінші қол автокөлік сатып алғанда осы автокөліктің суға батқан батпағандығын немесе шырғалаң толған толмағандығын білуге болады. Мұнда қауіпсіздік белбеуін ең түбіне дейін тартып, ең түп бөлімінде құм топырақ немесе көгерген із бар жоқтығын тексересіз. Егер осы жағдайлар байқалса, бұл автокөлік суға батқан автокөлік болғаны, онан соң қауіпсіздік белбеуінің астындағы зауыттан шыққан уақытына қарайсыз. Егер осы уақыт автокөліктің зауыттан шыққан уақытымен ұқсас болмаса, бұл автокөліктің қауіпсіздік белбеуі ауыстырылған шырғалаң шыққан автокөлік болғаны. Автокөлік оталмай жүрмей қалғанда, қауіпсіздік белбеуін автокөліктің сыртына дейін тартып шығарып, иығыңызға іліп, өзіңізге ролды меңгеріп сүйреуіңізге болады.